Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Бүгінгі біздің обзорымызда түсіретін сұраныстар болып жатыр. Hyundai Porter туралы айтып кетіңіздер деп. Бұл Hyundai Porter шаруашылыққа өте таптырмайтын көлік. Мебель тасысаң да, фермаға да зат салсаң да, 6 орындық варианты бұл. 2.5 дизель механика. Жылына келетін болсақ 23.07, 2 электропакет, кондиционер, 6 ступкалық коробка, пробегі 1600 ғана жүрілген, 6 орындық. Қазір артқы қаратарын көреміз. Жүк салатын орын 1 тоннаға дейін грузоподъемность. Артқы сиденье, заводской домкрат. Бұл көлік шаруашылыққа өте ыңғайлы. Жүрген кезде жеңіл машиналардан кем жүрмейді. Осындай келіп болса бізге хабарласыңыздар. Бір ай ішінде кепілді түрде Қазақстанға жеткізіп береміз.